қазақстан халқына қоғамдық қорына айсайын 300-ден 800-ге дейін өтінім келіп түсе. алайда берілген өтінімдердің барлыға бірдей мақылдана бермейді екен қор өте сирек кездесетін ауруларды емдеу үшін ғана отандастарымызды шетелге жіберуге көмектеседі мәселен өткен жылы израиль түркия және ресей сынды мемлекеттерге 12 адамды аттандыру үшін 288 миллион теңге ақша бөліпті ал дәрі дәрмектерге 15 миллиард теңге қаражат жұмсалған екен қайырымдылық қорынан қалай көмек алуға болады денсаулық сақтау министрлігі пациенттерді өзіміздің елімізде емдей алмай ма өмір серікбекұлы түсіндіріп береді жеті жастағы хасан сәдуақасов соңғы екі жылын аурухана табалдырығын тоздырумен өткізуде ата анасы екі мың жылы баланың кенеттен іші үлкейіп кеткенін байқайды дәрігерлер нейробластома деген диагноз қойыпты басқаша айтқанда қатерлі ісіктің төртінші сатысы содан бері хасанға бірнеше рет ота жасалыпты қазір емдомның соңғы кезеңдерін алып жатыр екен екі жылы мамыр айында қазақстан халқына қорына өтінім берген болатынбыз балама өте қымбат дәрі жетеді. оны қалтамыз көтермеген соң қордың көмегіне жүгінуге тура келді содан өтінім мақұлданып дәрімізді алып берді ол препаратты 10 күн қатарынан салу керек қазақстан халқына қорына рахмет олар менің балама ғана емес осында емделіп жатқан көптеген балаларға да қол ұшын созуда фаина қас айтып тұрған препараттың бір данасы үш миллион теңге тұрады екен қазақстан халқына қоры хасанның қабылдауы тиіс 10 препараттың ақшасын төлепті жалпы қор бұлтыр осындай сирек кезесетін ауруларды емдейтін дәрі дәрмекке 15 миллиард теңгеден астам қаражат бөлген оның ішінде онкология эпилепсиясынды дерттер бар ал ауыр қалдегі 12 отандасымызды шетелге ем алуға жіберіпті қор өкілінің айтуынша барлық өтінімдер бірден мақұлдана бермейді бізде сол қажетті дәрілердің қазақстанда жеткізушілері болмаған жағдайда ғана осы дәрі дәрмектерді сатып алу туралы міндеттемен алдық өткен жылы 130 азамат ә... ә... оның ішінде жүзі бала осы ауыр және сирек сырқаты бар азаматтарға осы дәрі дәрмектер жеткізілді шетелден қазақстан халқына қорынан көмек алу үшін өздерінің сайтына кіру керек содан кейін өтініш беру бөліміне басасыз соның төмен жағында көмек алуға өтінім беру дегені бар осы мына көк батырмаға кірген кезде сізден электронды цифрлы қолтаңба арқылы авторизация жасау керек деген болады сіз авторизация жасағаннан кейін осындай бөлім ашылады яғни бұл жерде телефон нөміріңізді электронды поштаңызды және жәрдем көрсету аймағы дейді яғни қай жерде емделгіңіз келеді сол аймақты көрсетесіз оның астында жәрдем кімге керек яғни өзіңізге ма отбасыңызға немесе балаңызға жұбайыңызға соның барлығын көрсесіз қысқасы осы графаларды толық толтырғаннан кейін өтінім беру батырмасын басып мамандардан жауап күтесіз айта кетейін өтінімді тек онлайн бере аласыз ешқандай маманмен тілдесу қарастырылмаған осы орайда ауыр диагноз қойылған науқастардың барлығы қор арқылы неге шетелде емделмейді деген орынды сауал туындайды денсаулық сақтау министрлігінің мамандары ауруханалар келген науқасты бірден қорға жөнелтпейді дейді тек қазақстанда емі жоқ өте сирек ауруларды ғана шетелде емдейді дәрігерлердің айтуынша қатерлі ісікті емдеу біздің елде тегін этого ребенка направляют в республиканские центры егер науқасты біздің елдегі дәргерлер емдей алмаса заң аясында барлық тексеру жасалады ол ауруға қазақстанда ем жоқ деген қорытындыға келсе онда пациент бюджет есебінен шетелге жолдама алады жолы жатын орны мемлекет тарапынан төленеді денсаулық сақтау министрлігі таратқан ақпарға сай біздегі көп азаматтар отандық медицинаға сенбегеннен әлеуметтік желіде жылу жинайды кейбірі қазақстан халқына қорынан көмек сұрайды алайда министрлікте қайырымдылық қоры да нағыз мұқтаж адамға көмектесуге дайын екендерін жеткізді өмір серікбекұлы данияр омар ринат өтеев алматы телеарнасы астана